Ауыл өнімінде еліміздің терең тарихы мен мәдени қазынасы жатыр. Одан жердің тынысы, алақанның жылуы мен еңбек адамының адалдығы сезіледі. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен Жапония халықаралық ынтымақтастық агенттігінің «Бір ауыл, бір өнім» жобасы осы құндылықтарға жаңа жол, жаңа кеңістік сыйлайды. Бізбен бірге қарапайым өнімді сұранысқа ие ұлттық брендке айналдырыңыз. Біз сізге ең озық дизайн мен мінсіз қаптама ұсынып, жаһандық нарықтардың есігін ашамыз. Әр өнімде ата баба дәстүрін, әр қаптамада туған елдің сәлемін, әр брендте ауыл адамдарының үмітін паш етеміз. Өз өніміңізді әлемге танытатын уақыт келді. Ауқымды жобаның бір бөлшегі болып, ел мақтанышына айналыңыз. Толық ақпарат алу үшін өз мекеніңіздің өңірлік кәсіпкерлер палатасына хабарласыңыз немесе 1432 бірыңғай байланыс нөміріне қоңырау шалыңыз. «Бір ауыл, бір өнім» – табысты болашақтың бастауы.